Ауғанстанның солтүстігіндегі Джаузджан провинциясында толассыз жауған жаңбырдың соңы су тасқын ұласты. Салдарынан 35 тұрғын құрбан болып, тағы 200-ден астамы үш-түгейлі жоғалып кеткен. Табиғи апат жүздеген үйді қиратып, тұрғындарды жарықпен байланысыз қалдырды. Қазір апатты аймақта құтқару шаралар жүріп жатыр. Бірақ бұл жұмысқа қолайсыз күн райы кедергі келтіруде. Сондықтан ауған билігі өңірге қосымша әскери күш аттандырмақ. Сондай-ақ су басқан аймаққа үкіметтік комиссия да жіберілді. Олар провинцияның инфрақұрылымына келтірілген шығын көлемін есептеп, зардап шеккендерге көмектесу шараларын пысықтайды.